1917 жылғы қазан төңкерісінен кейін қазақ елі қиын жағдайда болды. Осы кезде ел мүддесін қорғаған қазақ зиялылары да аз болған жоқ. Қазағым деп жанын берген хас батырлардың бірі Сұлтанбек Қожановтың еңбегі мен ерлігін ұмытуға болмайды. 1921 жылы 3 желтоқсанда Сұлтанбек Қожанов бүкіл ресейлік кеңестің 9-шы съезіне қатысады. Баяндамасында проблемаларды жою әдістерін, жаңа идеяларын көтергенде ел аң-таң болып сүйсіне тыңдайды. Қазақтың білімді жігітіне риза болған Ленин: «О, какой молодец! Горячий киргиз нашелся» дегенде Қожанов Ленинге тіке қарап былай дейді: «Мы не киргизы, мы казахи. Настоящие горячие казахи до вас еще не дошли, они в степи, они скоро придут к вам», деген екен. Ленин үндемей бір қарап: «Как вернетесь, товарищ Қожанов, глубже займитесь просвещением народа», депті. Осы әңгімеден кейін 1922 жылы бүкіл одақтық кеңестердің бірінші съезіне қатысып, баяндамасында былай дейді: «Киргиз кайсак деген бұл патшалы үкіметтің шығарғаны мүлдем дұрыс емес. Кеңес үкіметі осы мәселеге түзету енгізу қажет», деп ең бірінші Сұлтанбек Қожанов өзінің қайтпас мінезін көрсетіп, хаттамаға кіргізіп, қазақ атауын енгізді. Басшылық қызметте жүрген Қожанов атадан мұра болып келе жатқан жер үшін күресін тоқтатпады. Ташкент қазақтың қаласы екенін дәлелдеп, аяғына дейін қарсыласып беріспеді. Мәдени жәдігерлер, тарихи деректерді келтіре отырып, Қарақалпақ, Сырдария облысын, Мырзакөл, Бостандық, Шыршық, Жизақ, Сарағаш округтарын қазаққа қайтарып, өз ағаңның ұйқысын төрт бөлгізді. Сол кездерде Ташкентке Мағжанды да жұмысқа тартқан. Қызыл Кремльде өткен жиналыста Сталин сөз беріп былай дейді: «Следующее слово предоставляется Восточному Чингисхану Қожанову», дегенде Сұлтанбек ағамыз басындағы тақиясын түзетіп, трибунаға шығып, сөзін былай деп бастаған еді: «Восточный Чингисхан дошел до Волги, а Чингисхан Кавказа сидит в Москве», деп Сталинді көрсетті. Елдің бәрі жым-жырт болып қалса, Тұрар Рысқұлов басын шайқап, көзін жұмды. Сұлтанбектің өткірлігі мен өжеттігіне таң қалды. 1931-1933-тің аштық жылдары Сұлтанбек Қожанов кеңестерге қарсылық білдіріп, қолынан келгенін жасап, қатты күйінді. Еліне қырғын салғанына кектенген Қожанов адамдар жалдап 5 рет Голощекинге қастандық жасады, бірақ Голощекин аман қалған еді. Осы оқиғадан кейін 1937 жылы шілдеде Сұлтанбек Қожанов тұтқындалып, 1938 жылы 8 ақпанда Бутырка түрмесінде атылды. Қайран алаштың ұрпақтары, адал елім, қазағым, жерім аманатым деген жандарды ұрпақ білсін. Бауыржан Сатыбалдыұлы Ешмағамбетов. Оқыған Қуат Ахметжанов.